Қалдар, мұздар, жамаат, мынау. Қазір енді әртүрлі әңгіме болып жатыр. Осы мына ата жол деген осындай секта, кәпірлік. Ата жол деген осындай бір халықтың ақшасын жаңағы жинап алып, не дейді, жа, пирамида емес, сондай жасады деген осындай айыптармен. Жалпы айналып келгенде оның енді тарихын кейін жазамыз, бұл енді бұл бейне таспаны түсіріп тұрғанымыз мына үйді көріңіздер. Осы мынау қазір біздің менің енді осы 4-ші ма 5-ші астына келген кезде 5-ші үй. 5-ші мінекей пәтердің мына үйдің негізгі мына сыртқы формасы. Енді осы үйден қууға МВД-дан мына провокациясы бар, осы мына экстремизмі бар, осы мына Қытай қазақтарына арыз жазғызып осында келіп мінекей бұлар осын деп мына көршілердің өзі бұлар қара тізімде, бұлар осындай экстремизммен айналысады деп мына үйден бізді енді біраз уақытқа сәл егесінің өзі сол енді шық деп жатыр. Сондықтан біздің қандай үйде тұрғанымыз, жағдайымызды осы тарихта қалсын. Мына есіктің мінекей жабық тұрған себебі мына жақтан кірмейміз. Кірген адамда сыртында өрісі болады. Келіп мына асхананың үстімен өтетін болғаннан кейін мына есік арқылы кіргізілмейді мінекей. Қазір сол осылай жаңа амалдадық. Бұл кәні асхананың үйлерінің бәрі қарасаң асхананың үстіне өтеді де міне. Енді мынау енді құран ішіне отын, мынау енді қазір көктем болғасын шашылып жатыр. Мына сарайлардың бәрін өз осы мына Асылбек бар, бәрі өздерінің қолдарынан Нұрғиса бар, мына сарайларды өзіміз қолдан салдық. Мына тұрған мынау бөлме, бұл құлап тұрған сарай тұғын. Соны кім келді жаңағы Маңғыстаудан ба? Маңғыстаудан кім еді? Салих ағамыз келді. Ол осы бастап осының бәрін қайттан жөн деп сол адамдар осы тұратын қылып, бірақ соны енді үйдің егесі оны көрді де сонан енді осының өзіне ақша алып отыр, ақша төлеп отырмын, сендер мұны адам ұстап отырсыңдар дейді. Енді қайта қайта айттық, біз енді қаншама көп ақша шықты ғой, жұмыс қолы бар әйтеуір алматыдан. Мына жерге біз енді бақша ектік, қазір енді қармен неғып жатыр. Шамал бақша егеді есіктің алдында. Осы үш жылдан бері, төртінші жылдан бері осыны айналыстық. Мынау енді кіретін есік, міне ордаға кіретін есік. Мынау ауызғы мына сырттан келетін бөлім, осы жақ арқылы кіреміз. Себебі мына жерден аласталады, мына жерде аласталатын, бұл жерден аласталып адамдар сосын рұқсатпен осы жерде кезінде осы қамшыменен айналыстық. Бұл міне Үкеш ата ордасының мінекей. Осыдан оның бір несі мына пеш арқылы кіретін болғасын, от жанып тұрған мына жерде көп иістер жерде қалып қояды. Мына жерде мінекей қол жуатын жер, әрі осында ішкі әжетхана да бар. Мінекей мынау асханасы, кішкентай ғана жер, өзінің асхана арқылы өтеді. Ана жақтан келсе тіптен мына ненің үстіне өтеді да, осы мына жерін мынау қанша дегенмен не өтеді деп осылай қылдық. Ал енді мынау осы мына дәліз, мына жақта жататын деп мінекей ордамыз, мінекей орданы. Мына жердің бәрі ашық тұғын, мен енді есік салдым, өйткені мына иіс бәрі неде болу керек. Мынау ордамыз ұшақтары, бірақ бұл кезде жинай зікірге айналдың кезде 5-6 адам мынаны артық сыймай қалады. Сосын коридорда отырады. Қазір енді көп адам да жиналмайтын болды. Мінекей орда құранға қол қойылады мына жерден. Құран осы жерден қамшыменен осы аласталу жүрді. Енді біздің енді жағдайымыз халық көсі мына жерде сол енді тағы қызметшілер осында жататын бөлме. Негізгі менің бөлмем енді. Мынау менің жұмыс орным. Мінекей осы жерде мен енді жұмыс істеп барлық ақпарат осы жерде болады. Мынаны енді кеше жақында Асылбек әйтеуір қоярда қоймай осыны алыңыз деп мына жерде ескі диван. Иә, ескі диван тұрды, ашығардыңдар ғой. Сол ескі диванды мен енді 3 жыл 4 жыл ағаш қойып отырып әйтеуір не қылдым. Кітаптарымызды осылай ана жерге қойып, мынаның бәрі енді қарасаң бұл жерде ұстахана бір жағы. Мына жерде мен тамақ ішетін жерім, осы жерде отырып тамақ ішемін. Осы жерде ұйықтаймын мына жерде мінекей. Жататын орным. Ал мынаның бәрі жатқан мінекей. Бұл енді
Бауыржан атамыз айтқан ғой, мой порядок, беспорядок, это мой порядок деп. Мына тұрған, мына енді мына заттарды жинайын десең, жиып қоятын жер жоқ та бір. Сосын таба алмай қалам. Ана шкафтың бәрі толған, толған неше түрлі енді мына радиокомпоненттер, әр түрлі мына детальдар, осын мына транзистор, неше түрлі бар. Себебі бұны мен паста сөйтін әр нәрседен жинадым да, мен бала кезімде мына жас кезімде көп ойнасын телевизор, тоңазытқыш жөндедім, ананы жөндедім. Сон жөндеген кезде көбінесе біз есі құсымен пайдаланамыз да, мен орыстарға сол кезде орыстардың өзін таңғалатын, олар ақша шығарып неше түрлі заттарды алып, сон бізді бәрін қолдан жасады құралын бәрін. Сосын енді көрдің ба, көп заттардың бәрін ол мына айналысқан адам бәрі керек. Енді қазір енді не қылдым, мен пенсиямнан алдым да, осы пенсиямен жұмсап мына әртүрлі мына құралдардың өзін, мына паяльниктің мысалы түрлерін, неше түрлі мына осылардың бәрін алдым да міне. Мынада да тұр, енді мына жақта да паяльниктің, мына машинаның ішінде паяльниктің, осылардың бәрі мына тұрған, мына жерден бәрі неше түрлі өлшек құрал, бұны неге алып жатырмын? Мына атадан мал қалғанша тал қалсын деген бір не бар ғой, ағашы бұрынғы болған. Енді қазір заманда, қазір мысалы ертең осы арамызға келеді, небір осымен айналысатындар болады. Сонда осыған мына жастарға ең бірінші мына құрал сайман солар қиын да. Мінекей мен қазір мынаның көбісін өзім жөндеп алдым, мынау тұрған мынау оңында үш төрт түрі бар. Осылардан арзандарын аламын, әбден шаршатамын, сосын жөндеймін, қолым майы сіңіп жатыр ғой. Сөйтіп осыларды ертең мен сыйлыққа беремін. Бір немерем осында айналысатын болса, қанша дүниелер осылардың бәрі, ертең мен өлсем осы не қалады? Осы міне атамыздың осы пайдаланған осы сыйлықты. Наудырғана қуаттағыштың түр түрлі қуаттағыштар жасап жатырмын. Енді қазір неше тұрған пауэрбанк дейді ғой, солардың түр түрлерін жасап жатырмын да. Мысалы мынау менің енді өзімнің не қылатын жаңағы кітап оқитын, түнде құран оқитын. Мынау енді қанша, бұл бір ай бір жарым айға дейін жанып тұрады, сөнбейді. Кәдімгі пауэрбанк сияқты ғой. Сосын түнде өзі несінде мына кішкентай қолмен саусақ тигізесің де неғыласың, оны сосын маған көріп отырасың мына жерде қанша несі бар, аккумулятором мен бәрін осындай. Яғни әртүрлі өзінде бұл неге, мына адам ой қуатын жұмсау керек, ойдан бір шығармашылық болу керек. Мен мысалы неше түрлі ойлаймын ғой, әртүрлі нәрсені ойлаймын да, керекті керекті емес адамды ойлай береді ғой. Сол ойлар тұрған қуат болып жиналып қалады. Соны бір неге, мысалы өнер, мысалы қолөнерге мен әлгі ана лампалардан бастадым, шамдарды түзедім, ананы бүгін рахаттанамын, өзім ой қуатым бәрі соған жұмсаймын да. Мен туындым. Енді көп мына қолдан жасаған пауэрбанк мынау. Енді бұлар қытайлар не істейді, үште жетімен үште алтыдан кейін аттан өшіп қалады, болды әрі қарай не болмайды. Ал мынау тіптен 2 вольтқа дейін әбден бәрін сорып алады да, сондай жасап. Осындай енді бір көп, енді оны айта берсем мына жерде жарайды. Енді бұның басы, біздің мақсатымыз кейін осы мына тарихта біз не істеді дегенде осындай қалу керек. Мынаның бәрі енді әртүрлі құрылғылар бар, анау жерде де сол әйтеуір. Енді мына бірінші ана камераларды жөндеуден бастадым, ескі камераларды. Қазір осының бәрі ана ескіден болғаннан кейін, мен тілін түсінгеннен кейін оңай бітіп жатыр. Ал енді әрі қарай, ал енді мінекей үйдің жағдайы осы. Мынау ішкі қорадан жағынан көріс, осы мына есіктен кіріп жүрміз. Енді қазір бізге үйдің егесіне осында мына экстремизм, яғни айтқанда халықты іштен іріту, бөлшектеу, халықты іштен осындай азғыру арқылы бүлікшілікке бастау, яғни халықтың дінін азғыру деген ғой экстремизм деген. Сол енді біз ділді азғырушы, бүлікші болғандықтан осында келіп мына көршілерге де айтылған, мына үйдің егесіне де айтылған, осындай бұлар қара тізімде, бұлар осындай бүлікшілер деп, сонымен үйіңді сенің осындай тартып алып қоюы мүмкін, кәмпескілеуі мүмкін деген сияқты қорқынышпен олар бізді шық-шық деп жатыр. Бұның артында не тұр? Кеше енді пробациядағы барсам, қашан шығасың, қашан шығасың деп, мен айына осыған енді 22 мың ай сайын қосымша айыппұл төлеп отырмын. Яғни мен тіркелмегенім үшін, бұл жерге мен міндетті түрде тіркелуім керек, болмаса ол заңға қайшы екен. Мына сарайларды да мінекей өзіміз салдық.
көмір сарай, мына отын сарай. Бір жағынан осы жерде мінекей мына мал соямыз осы жерден. Оның өзінде көршілер арыз жазып, осындай бұлар терімен састып атыр деп, оған да кеп учаске өп деген айып салып салған. Мына жерде жаман сарай еді. Сол сарайды қабырғалашқанбыз осы жөн деп, оған осында өзіміздің біраз Нұрғиса бар. Маңғыстаудан келді. Өйтіп көмектесіп мінекей мынандай бөлме жасап қойды. Осы мына бөлме не келгендер болса, осында қамшыға келгендер әйтеуір өздері мінекей отын жағады осы бөлмеде. Бөлек өздерінің тамағын ішіп сол емін алады деп. Енді бұған да біз енді осыны жөндегеніміз үшін, осыны қосқаным үшін үйдің егесіне қосымша ақша төлеймін, олар сенің осыдан пайда тауып жатсыңдар дейді. Біз неге бұл үйге жабысып отырмыз? Бұдан әлдеқайда дұрыс жақсы орын алуға болады. Бұдан тіптен арзанда үй табуға болады. Себебі бұл жерде біз біраз уақыт тұрғаннан кейін аруақтардың осындай қолдауымен, қоршауымен бұл жерде жерге жалғанып тұр. Сондықтан мына пробация қызметінің, мына экстремизм бөлімдерінің осы қалайда осы жерден шығаруда мақсаты не? Оның ар жағында әбілістің жобасы тұр. Яғни әбіліс оның ар жағын біліп тұр. Яғни біз осы жерден ажырасақ, біз ана зікірден ажыраймыз, оны қайта қалпына келтіремін дегенше уақыт кетеді. Яғни қазақ халқында міне зікір тоқтатса көп бүліншіліктер болады. Қазақ халқында осындай ауру, әртүрлі сынақтар бізді қазір болып жатқан, сол міндетті түрде тез орындалады. Осыны әбіліс қалайда қазақ халқын осы үшінші дүниежүзілік соғысқа қатыстыруменен кейін, мынау тұрған мінекей қора әлі салынбаған, осы мынау екінші үй, осыған мінекей бұның жарығын данадан алып отырмыз біздер отырғаннан кейін. Осы мына екінші баян баяты ордасы қып осы ордан ұстап отырмыз. Себебі бір бірімізге жалғанып тұрғаннан кейін бұл жерге біздегі мақсат бұның бір әдемілігінде, немесе бұны бір несінде емес, біздің мақсатымыз қалайда осы зікірді тоқтатпау, бір бірімізге дем беріп отыру. Мынау осы мінекей бөлме, мына ауызғы бөлме мінекей өз төбесінде мына кәдімгі кезінде бір уақытша несі тұрақты жаздық па сондай деп салынған. Мына жерде от жағатын орны және мынау осы біз жерден ордамыз, яғни баян баятаның ордасы. Осы жерде құран тұр, осы жерде шырақ өткіземіз. Бұл осы жерде мінекей жаңағы немен аластап қойған, әлде түн шығып жатыр ма? Осы жерде мінекей мына ордадан құран тұр, осы жерде шырағымыз, рәсімдеріміз осы жерден өткізеді. Бұл жерде мінекей кішкентай тар болса да қазіргі бүкіл қуатта, бүкіл бар нәрсе осы екі ордадан орындалып жатыр. Зиратқа да осы жерден дайындаламыз. Енді бұның бір сәл артықшылығы мына асханасы анеге қарағанда бөлек. Мінекей асхана бөлек, осы жерден тамақ дайындалады. Бұны неге мен көрсетіп түсіріп жатырмын? Бұны көрсетіп түсіріп жатқан себебім ертең бұл тарихта қалады. Біздердің істегеніміз халық алдында есеп болу керек. Ертең әлемнен келіп осындай біздерге үй салып білетін болады тіптен. Мына арабтардан келеді, жан жақтан келеді. Тіптен қазір мына тибеттердің өзі қабырласуға дайындалып жатыр. Осындай жағдай болады, сол кезде осы қалай деген біздің ел биліктің, халықтың осындай білімді қауымдардың, құқық қорғау органдарының осындай өзі қазақтың келген бағын осындай қудалап осындай дәрежеге жеткізуінің өзі мына әбілістің жобасы осындай болатын түсіндіру мақсатымыз. Енді бір мынандай сұрақ, енді бұл сұрақтың бір мына біреулер түсінер, біреулер түсінбес, бірақ сен әйтеуір сол еңбек еттің, жүрдің, әйтеуір табыс таптың бәріне, енді сонан қазір қарағанда мына жерде сенің жұмысың екі есе көбейді, екі есеге сол уақыттан. Жұмысың сол, бәрі сол, сен тастаған жоқсың. Сенің жаңа балаң азайған жоқ, қайта өсіп жатыр оның. Балдардың енді күнделікті балдар өскеннен кейін қаражатты өседі ғой. Иә. Көрдің бе? Сен бірақ енді
Қазір екі есе жұмысым көбейді. Енді осы кездегі сен рухани хал деп отсың ғой. Енді сен өзің қалай сезінесің қазір? Ол өзің ойлаш, бір өмірдің бәрі қиын, бұның бәрі азап, бұрын сондай болды ғой. Иә, иә. Тәрденің кешкен балдарға мен өз басым өткен соң айтқанда, ана жетпейді балдарға. Ана балдар анау керек, мектепке бару керек, анау істеу керек, мынау істеу керек, оның қатының бір несі бар. Оның андасында қатын енді аптасына бір рет базарға барып неп тұрмаса тағы да қиын ауырады ғой. Әйелдердің ауруы ғой, ол. Ол еркектің ғой, біздердің ойымыз. Енді ол оның ешқандай өзгерген жоқ қазір. Ешқандай өзгерген жоқ. Ал енді сен өзің сезім қалай? Өзім менде жалпы әр нәрсеге тәубемен, тәубешілікпен, шүкіршілікпен қарайым. Жоқ, шықсыңда ол сен түсінбей тұрың мынандай да. Мына сен түсінмей тұрғаның мен қазір енді сұрақты қойған мен сенің соны мен сұрағым түсінмей тұрың. Себебі мен өз басымнан өтті. Мына таңертең мен енді білмеймін енді бір маған ұқсайтын сенің жүрісің ұқсайды сосын бір не қыламын да. Ана бір дам таппай, уақытың жетпей айтып жүгіріп жүрсің де айтып. Анау деген ақша табу керек, ананы да істеуің керек, балық таулауың керек. Бәрі мен де сондай боламын да өзім. Күні түні сол түнде бір 3-4 сағат қана қалатын соған жүретін да. Сосын ақша тауып жүрдім. Е, ақша тауып жүрдім, айтып жеткізіп отырмын ғой балдарымызды. Сосын енді ақша қалтамда артық мен де жүрді. Бірақ бір тыныштық жоқ. Тыныштық жоқ. Бір қарасаң өмірдің бәрі бір жатқан бір қиындықты. Қарасаң жұрттың бәрі таңғалады, қалтада ақша пора-пора жүремін де. Бірақ мен өзім іші қалып өмірге риза емеспін де. Е, е, жоқ, о жанын шын ол айтып отырмын ғой осы сізге келгенін алдында бір іштемеге бір көңілім толмай көңіл ырза емес ырза емеспін иә не істесем де көңілім толмайды ал міне сіздің қасыңызға келіп көңілім жайлы болды ойым да бәрі де міне түзелді да көрдіңіз бе а міне осыдан ниет пайда болады мен де осы анау мен айтайын деген өзімнің нәпсім бар ғой иә мынау бұрын қатындарға да барады енді несін жасырасың оның бәрі менде қазір тыйылды да мұның бәрі сіздің қасыңызға келіп мен басқаша ойлай бастадым да жаңағы ол нәпсі деген ол деген болмайды дегендей оған мынау киімім оған мынау қазіргі сіздің қасыңызға келіп намаз оқып зікір оқып соның бәріне жалғанғанның несінен маған бір қорған болып тұр да осында енді ол мынандай мен мысалы оны айтып отырған мен сол халден өткеннен кейін өзім өткеннен кейін өзім осын бастан мен де айтып өткен қателіктер болды күнә да жасадық сосын мен өзім осы халге жеткеннен кейін сен сол мен ана қандай мен бір күні сыртқа шықтым қарасам бәрі ештеме сұраныс жоқ та жүрегім тыңдаймын жоқ ешқайда асықпаймын бір бәрі уақыт тоқтап қалған сияқты мен үшін уақыт тоқтап тұр да бір қалыпты сол бір күн теңселіп жүрдім теңселіп жүрдім үйге кіремін шығамын құрын ештеме істегім келмейді тап тыныш бәрі жеткілікті бәріне сосын ойладым бұл қалай дегенде мен өзім сұрақ қойдым да кейіннен барып түсіндім сонда адам ана жүректің тыныштығы деген анау қуат береді екен аруақпен қозғалған адам жүрек тыныштығы пайда болады екен да сен өмір сүруге деген ана үміт бұрынғы үмітің пайда болады да сенім пайда болады міне сенім деген сол әмин деген сол сен де сол әмин енді сол мендегі сол сенім енді мен асықпаймын мейлі қандай қиындық болса да мен биліктен ештеңе сұрамаймын керек жоқ мен мен ана ол уайымдамаймын балдарым не осындай жағдайға түстім да байдалым ол тіптен жұрттың бәрі айтты бұл қалай дейді сен енді оны түк жұмыс істемейсің балдарың ертең үйленеді қалай өтті тәуекел деймін да ақырында жұмбайды мынау жынды ма мына кісі деді да балдарым бірін бірін үйленді бәрі сол нәрсе болды да сонда ойлаймын мен жұмыс істеген уақытта да болды бәрі жүгіріп жүргенде сол құда да шақырды бәрі ретімен болды міне осы хал ол хал саған мен соған кіріп отырмын иә саған берілді ол иә сен жалғандың оны сен көрдің ба сен мен қана ізденіп келсем енді оның айтайын деп тұрған қазір сен мына сендер осы аман бол сендер арқылы қалғандар осыған жалғанып жатыр сонда осы ата жолының біздің сол биіктікті осындай меңгеруге байланысты сол тарай береді халық та соған келеді сонда мына билік анау осы аштық болып жатыр осылардың бәрі келеді мына жастарға осындай бір сенім пайда болады да екі қолмен істесе құдай береді екен деп ертең ауылға көше бастайды жастардың бәрі ауылда көшеге шығып ол ақымақты кім біледі билікке шығып ана парламентті өзгертсе бәрі осының бәрі өтірік екенін түсінеді да міне ата жолын беретін әуелі халыққа біз халыққа беретін міне дін деген сол міне біз соны беруіміз керек мен бұны мына үйлерді неге түсірдім осындай үйде тұрып біз жаман үй ешқандай ой жоқ қой иә бұл жерге келіп бәрі күліп келеді көңілденіп қайтатыны қарашы
А бланш отырған тұратын бланш үй емес мен дан мен. А мен айтып отырам шамалы дұрыстау да, мына мен тіптен осында кан жер үй қой бір. Міне осы хал осыны халыққа осыны ертең біздің артымыздан да ұрпақтар келеді, жастар келеді. Осын біз екен деген де міне. Ол әркім өзінде тұр міне. Мен осы хабарласып отқан адамдар да бар. Сізден қазір қасыңызда отырып YouTube-та бір қатысып отқанның өзінде халықтар хабарласып отыр. Миған ұқсас адамдар хабарласып отыр көбінде. Өзі маған ұқсас содан мен айтқан сөзіммен олар жаңағыдай өзіне ары қарайта жол жол жасап отыр да, салып отыр. Сондықтан мына қазақ халқы қазір біз осындай тез рухани көтерілетін бізде не? Бізде негізгі анау өзек бар, әулиян билеріміз бар, аталын әруақтары бар. Міне осы тез жалғанамызда сондықтан бұл мына массондық жүйеге қауіпті, әлемге қауіпті. Сондықтан осындай жағын Алла тағала бізге көмекке келді. Егер де қазір ақш ертең суға кетеді, қирамаса, осындай мына Россия мен Украина соғыспаса, егер де осындай болса, қазақ халқын бізді тырп еткізбесе еді. Бірінші бізді көгілдірді көбейтеді, бірінің бәрі ақша береді, басқа келеді, жастарын аздырады, бәрі айт, неше түрлі айтып, үйлерді салады, біздерге зауыттарын салып береді, сөйтеді де, қалай да қазақты құртуды не қалар еді. Өткенде мынау Маңғыстауға барып келдік, иә, зираттап. Бұл жерде жаңбыр сұрап жатыр, жаңбыр жоқ дейді, қазір жерде шөп шықпауға уайымдап жатыр сол. Енді қарап отырсаңыздар, оның бәрі өздерінің қолында тұр, халықтың қолында тұр. Иә? Халықтың қолында тұр. Өздері зираттап бабалардың басына барып, Құран бағыштап, мал шалып, қан ағызып, сөйтіп сұраса, бәрі қолдарында тұр. Таза жүрсе, жаңа мына осы ата жолының қағидасын ұстанып жүрсе, мен кеше арба кештерге айтып отырмыз, иә? Несін? Олардың бәрінде пендешілік тұр да, көрдіңіз бе? Иә. Пендешілік тұр бәрінде. Ол анау жүрегін жаңағы несін тазартса, бәтті, ол анандай не болмайды, оларда қорқыныш болмайды, көрдіңіз бе? Олар ана Құдай соған еселеп береді жаңа ниеттеріне қарай. Енді бір тағы айтатын жер, бұл жердің құндылығы не тұр? Мына жер зікір тұр. Иә. Қазір Астананың осындай ешқандай қардың бар, қаншама қар жауып жоқ болып кетті ғой. Жоқ. Осы не? Осы зікірдің арқасы. Біз Астананың тыныштығын сақтап тұрмыз қазір. Осы өз айналып келгенде мына халықтың да осы тыныштығын Абылай хан атадан қуат қосылып жатыр. Абылай ханның әскерімен Астананың ішінде осындай бір даудамай болмас, осылардың бәрі жаптап тұр. Осылардың бәріне біз осы орда арқылы мінекей осындай бір жер кепеде отырып осыған міне Алла тағаланың хикметі осында тұр да. Міне осында тұр. Енді бұдан қорқыныш шығарды да, біздерді көрдің бе қайта қайта келіп 5-6 машина келіп қудалап өткенде ана Сәбит бір рет жоғалып кеткен, оны арыз жазған екен, мына жерге келіп скорый мана жері жеңін 5-6 машина білтселер қосып қаттамалып кетіп жатыр ғой. Сонда бізден қорқынып жатыр да. Біз соны енді біз кейінгі мына десем білсін, біз экстремистті, біз сектан кәпір де емеспіз. Біз қайта осы Астананың халқының тыныштығын сақтау үшін осындай қызмет жасап жатырмын деген келесі орданы көрсетемін. Енді сондықтан енді бұл ордадан көшеміз. Осы сондықтан мына провокация, экстремизмдерге қуансын. Бізді шынымен осы жерден қуып шықты, соларға рахмет. Қуып шықты шында, солай ғой. Қуып шықты ана қара тізімде деді, басқа да деді. Қуып шықты соларға біз енді бұл бейне таспаңда міне соларға рахмет айтуға. Солтан генералдарға, полковник, сендер мықты екенсіңдер. Бізді жерге бетінен тұрдық, бірақ бұзай Құдай бізді өлтірмейді. Біз бұдан жақсылау енді неге қарай көшеміз. А, жақсы аман болайық. Аман бол сен енді. Айдарың бар ма? Енді айдарым міне осы, ордан өзі халық көрді ғой. Енді айтып жатқан нелері жаңағы пирамида құрып халықтың ақшасын алып жатыр, халықты емдеп жатқанда ешқандай халық емделмеген деп. Енді осы жерге қаншама халық келіп емделіп бойларын тазалап, жаңағы мынау Асылбектің айтып өткенін өзі де қаншама қаншама жұмыс еттім, еңбек еттім, бірақ жүрегім тыншымады. Осы жерге келіп сіздің қасыңызға жүрегімнен бір орын тапқандай, сонда жаңағы айтқандай сенім, өмірге деген сенімділігі. Әмин деп жаңа айттық қой. Сонда әр адам осы жерге келгенде өзінің бір несін тауып, рахаттанып, өмірге деген сенім пайда болып, осы дүниенің соңынан жүгірмей, бірінші Алланы танып, екінші өзінің атағы аруақтарын жалған. Мінекей сол әмин деген осы. Бірінші бізге керегі әмин. Ал әмин болайық. Ал көрермен құрметті, мына біз енді отырған ордамызды, үйімізді жалпы таныстырып көрсетіп шықтық. Бұның енді әрбір біздің қалдырып жатқан деректер болашақ біздің ұрпақтарымызға.
bulay bop, bulte bulay bop bu ömür tırayırın ulpaktarımızla bizlerin sol bil bop karsın, öbülis kalay azgıratın, bizim yiğit bilgimizden bilimde kavmından aslında Kazak'ın bergen bağın, kançama 30 yıldan beri ustap, yani bizim elemin de bayanız, elemden de tanısın, olsa Kazak yiğili arkada toxtatıp durğanın, toxtatkanın yani öbülisten yiğin, olsa Kazak yiğili yiğin joğar derjedegi jobası Kazak yiğinde atkaratın, bilsin degen dilektermin, kazır mümkün ertegi şar, bırak endi 2-3 yılda, ешқашанда ешқандай да бір мынау қазір болып жатқан көп нәрселер жойылады. Көшеде жалаңаш шалбармен жүретін әйелдер болмайды. Әйелдердің бәрі сол орамалмен әлем халқы мына қазақтың киім кие бастайды. Әлем халқы қазақтың салт-дәстүріне келіп, деп тіреледі. Қазіргі енді бұлардың бәрін анықпенен мына масхаб деген жалпы ол енді мен енді ол жойылады деген анам артықта болып, масхаб деген ол қайттан бейінделеді. Қазіргі осы мына сол масхабтың ішіндегі бар қанша деген мүмкін тегінде әйтеуір дәні барлар, бірақ олардың бәрін басып жаншып күніп арқылы әрбір сөздерін өзін аңдып кеше Алматының бас имамының өзінің дешіп құжаттары жолдау жазыпты мына имамдарға, сендер рұқсатсыз ешқашанда мына ақпарат түйеде рұқсатсыз сөйлеулеріңе болмайды, сендер сұхбат берулеріңе болмайды, тек қана өзіміз рұқсат береміз, не айтатынды сендерге өзіміз айтып отырамыз, ішіміздегі ақпараттар ұланып жатыр деп. Бұл неге соңғы Иблистің соңғы ойбайы? Сонымен бірге қазіргі қалайда зікір тоқтату керек, қалайда біздерді осы төмендету керек, сонымен байланыс кешегі болып жатқан мынау миссионерлік деп, яғни айтқанда миссионерлік деп өзге ұлттық сипаты бөлек, тілі бөлек, өзге мемлекеттердің өзінің әдет салттарын сол дін тұрғысында насихаттау, яғни шығармашылық тұрғысында насихаттауды осы миссионерлік дейді. Сол шығармашылыққа, насихаттауға еркіндік болсын, әлемдік тұрғыда қазақ елінің қол қойған өзінің бекітілген уәдесі бар. Ол қаны ешқандай да мына шығармашылыққа цензура деп, қазір көп заңдарымыз бар, орысша цензура жүрмейді деп. Бірақ соңынан біздің ішкі істерменен, ішкі өз заңды осылардың бәрін белінен басып, айналып келгенде қазақтың ата дәстүрін, біздің өзіміздің бабаларымызға мирас мұрағаларымызды, біздің өзі жан ғылымын айтқанымыз үшін осыны қанкан сендер миссионерсіңдер, бізден рұқсат алмадыңдар дегенменен осындай 245 күн ба айыппұл салып, және осыны енді сендер соны арыздануға болады дейді. Арызданғанмен олар өздері біледі, себебі бұл жердегі сол заңға бағынады, жоғарғы сотың да, прокурорың да, сотың да, бәрінде айналып келгенде иман жоқ, ақыл жоқ, оған тек мына заңда тұрма, соған бағыну керек дейді де шешім шығарып береді. Осыған сеніп отыр бұл, яғни Әбілістің жобасы. Енді кеше мынау экстрим бөлімінің бастығы қалдындағы сұхбатта айтып кетті, біз бұларды провокациямен осындай соттап басып отырмыз, ауызда отын аузына құм құюға осындай бәрін амалдарын жасап жатырмыз. Иә, дұрыс, ол жағынан нақты барлық қолдарынан келетін бәрін істеп жатыр. Тіптен заңның өзін белшесінен бастап Құранды мазақтатып соттатып жатыр. Оны ертеңгі сұхбатта мен оны жариялаймын. Мына соттың бұрынғы Смағұловтың айтқан сөздері, сол Смағұловтың айтқан осы Құранға қайшы, ашықтан ашық осы теологиялық тұрғыда Құранның өзін ашықтан ашық соны мазақ қылып отырғанын, терістеп отырғанын ертең соны жариялап көреміз. Бұны жарияланды, айтылды, бірақ мезгіл тұрмаса ол кезде мән бермейтін, көп болса бір 300-400 адам қарайды да оның көп бір 10 шақтысы түсінсе түсінбесе жауып қоя салатын. Қазіргі сондай, бірақ бұл құжат болып қалу үшін біз осыны жариялап отырамыз. Oh.
Altyazı M.K.